Отбасы күні Жезқазғандағы металлургтердің сүйікті мерекесіне айналған. Әдетте шахтада жүретін кеншілерде бұл күні орайы келсе жақындарымен болуға тырысады. Қазір Жезқазған қаласында кеншілік кәсіпті таңдаған отбасы көбейген. Олармен әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы жүздесіп қайтты. Әділ Жолдаспаевтың сүтті үйіған жанұясындағы мерекелік дастархан бұл. Әділдің әкесі Сауқым Жолдаспайұлы Қаншатбаевтан тәлім алған. Шерек қазір кен орындарында істеген. Өзі де 25 жылға жуық Қазақмыс корпорациясында жұмыс істеп келеді. Бүгінде екі ұлы да әке жолын қуған. Отбасылық династияның еңбек өтілі 100 жылдан асады. Үлкен ұлым электромеханик мамандығын бітірді. Кіші ұлым компьютерщик. Менде айтқан не болды? Осындай нетінде былай оқыңдар, не оқы, жақсы оқыңдар деп жаңағы корпорация бізге енді расында да әрқашан уақытында айлығымызды алып отырамыз. Жұмыс кестесі уақытында жүріп жатыр. Алдабергеновтер жанұясында атадан мұра болып талда қалды, металлургия саласы да қалды. Отбасылық династияның жұмыс тәжірибесі 150 жылға жуықтайды. Мұраттың атасы, әке, анасы осы салада қызмет еткен. Енді інілері де тау-кен саласында білім алуда. Басында жұмысқа тұрған кезде бурильщиктің помощнигі болдым, горный мастер болдым, одан жаңағы начальник участкінің замы болдым. Начальник участкім қазір начальник шахтаға дейін жетті. 600 метр тереңдікке түскеннен кейін енді шахтаның асты өте қауіпті ғой. Соған бірінші очередь жаңағы техника безопасностьты қараймыз. Қазақмыс мыс өндіруші компания ретінде әлемдегі топ 10-дыққа енеді. Мұнда 37 мыңнан астам адам қызмет етеді. Олардың арасында отбасылық династиялардың көбеюі корпорацияның тұрақты өсуі мен жұмысшыларына деген қамқорлықтың белгісі іспетті. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды облысы, хабар 24.